Байқоңыр тұрғындары ерікті түрде дактилоскопиялық тіркеуден өтуді бастап кетті. Ал 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап жеке басты куәландыратын құжат беру кезінде саусақ іздерін алу міндеттеледі. Бұл бастама ең әуелі криминалистер жұмысын жеңілдетпекші. Ішкі істер министрлігі адам жоғалған жағдайда немесе түрі танымастай өзгерген сәтте саусақ іздері жеке басын анықтауға мүмкіндік береді деп отыр. Жаңа жылдан бастап паспорт пен жеке куәлікті рәсімдеу кезінде азаматтардан саусақ ізі алынады. Бұл заңсыз құжат рәсімдеу фактілерін болдырмау үшін қажет. Байқоңыр қаласының тұрғыны Бағила Махамбетқызы халыққа қызмет көрсету орталығына жеке куәлігін жаңартуға келген, әрі ерікті түрде дактилоскопиялық тіркеуден өтті. Жеке куәлігім мерзімі біткен еді. Сол куәлігімді жаңадан жаңарту үшін келдім. Жақын арада куәлігімді аламын. Еш жерге де сандалып қиналған жоқ. Саусақ іздерін соларын тапсырып не қалдым. Он бірінші рет келіп тұр. Бәрі осы жерден бітті. Мен жаңа удостоверение алған кезінде қолымнан отпечаток пальца алды. И төлемде QR-код арқылы болды. Мен бұны жақсы деп ойлаймын. Маған ұнады. Дактилоскопиялық тіркеу заңсыз құжаттау фактілерін болдырмауға, құжаттарды қолдан жасау мен алаяқтық және өзге де қылмыстық әрекеттердің алдын алуға мүмкіндік береді. Жеке деректер ақпараттар базасында электронды код түрінде сақталады. 1-ші қаңтар 24-ші жылдан бастап енгізіліп отқан осы жобаның мақсаты біріншіден біздің азаматтарымыздың төл құжатты біреу пайдаланбауына, басқа да қылмыстық әрекеттерге төлқұжатты пайдаланбауына, жоғалтып алған төлқұжатты дер кезінде олар қалпына келтіруге, мынау машина алаяқтық жолмен төлқұжаттарды пайдалану қылмыстық әрекеттерге болдырмауға осындай үлкен бір септігін тигізеді. Бұл сондықтан мына біз қазіргі таңда айтып отқан мәселеге байланысты осы Байқоңыр қаласында орналасқан халыққа қызмет көрсету орталығында мына Байқоңыр қаласының Байқоңыр қаласына іргелес Төретам кенті мен Ақай ауылының тұрғындарын, Қазақстан азаматтарын бәрін осы халыққа қызмет орталығында қызмет атқарады. Қазіргі таңда Байқоңыр қаласында ерікті түрде саусақ іздерін алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жеке куәліктерін ауыстыруға келген азаматтар өз еріктерімен саусақ іздерін тапсырып жатыр. Саусақ іздерін алып жатырған дактосканер шамамен бір ай бұрын келіп орнатылды. Саусақ ізін тапсыру-тапсырмау туралы шешімді әркім өзі қабылдайды. Мамандардың айтуынша бұл жаңашылдық жоғалған құжаттарды қалпына келтіру ісінде айтарлықтай оңтайландырады. Дәулет Сағит, Күләй Әшекова, Айбек Қаржаубай, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Байқоңырдан.